Окуя бүгүн таңертең саат 6:25 чамасында Нурсат шаарын ауданындагы 93-үйдө орун алган. Жарылыштын күчтүү болгону соңчалык көрүш үйлөрдүн терезелерине дейин сынган. Ауладагы жеңил автокөлүктөрдүн да сау тамтыгы калмапты. Таңга таттуу уйкуда жаткан журттун зари куту кашкан. Это было 20 минут 7-го. Прозвенел взрыв. Мы Бул вакытта уктап жаткан едик. Ол кезде саат 6:40 чамасы болатын. Жарылыстан ауладагы автокөлүктөрдүн дабыл каккыштары ойноп кетти. Мен коридорго жүгүрүп чыккан кезимде айнек сыныктарын байкадым. Биздин үйгө дейин ушуп келипти. Коркунучтуу болду арене. Ол әуелде жаймен басталды, кийинен бүкүл пәтер отка оранганын көрдүк. Бардык көлүшчүлөр сыртка жүгүрүп чыктык. Өрт сөндүрүүчүлөр менен жедел жардам кызматкерлерине хабарластык. Өрткө оранган үйдүн тургуну зардап чекти, ягъни денесин күйүк шалып ауруханага жеткизилген. Дарыгерлер жеңил дарежеде күйүк алды, сондуктан да ауруханага жатуудан үзүлдү кесилди бас тартты деп отур. Каралуу көзүндөгү диагнозу термиялык от шалы менен күйүүдүн 1-чи, 2-чи, 3-чү дарежеси жана 6% жалпы алаңы беттин жана 2 колдун саусактардын алаканын күйүү менен бизге медициналық көмекке жедел жәрдем арқылы жеткізілген болатын. Ауруханаға жатудан үзілді кесілді бас тартты. Пока дәрігерлердің бақылауында және қолына берген нұсқамамен ем қабылдайды. Кейін анықталғандай зардап шеккен азамат шетелдің тумасы екен. Нұрсаттегі жайлы пәтерді соңғы 3 жылдан бері жалға алып келіпті. Ал пәтер қожайыны ипотекаға алған үйінің шығынын кім өтейтінін білмейді ал. Үйдегі квартирантымда да сыртта тұрды. Сасетім алып шықты. Негізі жарылыс болдың алдында алып шыққан сияқты. Үйткені сыртта тұрды. Пәтердің өзі 10 миллиондай да шығын болады. Бірақ әлі тексерілген жоқпыз, есептеген жоқпыз. Жоба мен айтып отырғаным. Одан көп болуы да мүмкін. Төтеншеліктер оқиға орнын зерделеп шықты. Әзірге оқиғаның шығу себебін дөп басып айта алмаса да болжам жасап үлгеріпті. Айтуларынша өрт жиналған газдың салдарынан орын алған. Өрттің жалпы көлемі 35 шаршы метр құрайды. Қауіпсіз жерге 4 адам шығарылып, 6 адам құтқарылды. Сонымен бірге оқыған салдарынан көршілес орналасқан 2 пәтердің терезелері және аулада тұрған Audi автокөлігінің алдындағы әйнегі зақымдалған. Өрттің беті 06:42-де оқшауланып, сағат 07:20-да толығымен өшірілді. Өрттің шығу себебі газ шаруашылығының алдын ала мәліметі бойынша белгісіз себептермен газдың жиналуы деген болжам. Айта өтек, бұл Нұрсат шағын ауданында соңғы бір аптада орын алған екінші оқыс жағдай. Қуанышқа орай екеуінде де адам шығыны орын алмапты. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нарньюз.